Үш баласы бар келіншектің қыр соңынан қалмай қойған Атырау тұрғыны ақырында өзіне қол жұмсаптанды. Атырау тұрғыны бір ай бұрын танысқан әйелдің басынан балтамен ұрып, содан кейін оның үйінде өз-өзіне қол салды. Бұл туралы Немалчи.кз қорының жетекшісі Дина Таңсар хабарлайды. Ер адам мен әйел наурыз айында танысқан. Ол бірден бірге тұруды ұсынады, алайда әйел оған дайын болмаған, себебі оның 4, 11 және 13 жасар 3 қызы бар. Атырау тұрғыны айтқанынан қайтпай 6 сәуірде келіншекті соққыға жыққан, бірақ ол полицияға арызданбай қыр соңынан қалмай қойған ер адамнан қашып тығылып жүреді. 12 сәуірде ер адам куәгерлердің көзінше әйелді көлікке мәжбүрлеп отырғызып, жалдап тұрып жатқан пәтеріне апарған. Жалаңаш күйінде видеоға түсіретінін айтып, қорқытып бөлмеге кіргізген, оның қалауынсыз жыныстық қатынасқа түскен. Содан кейін таксимен үйіне жеткізіп салады. Зорлау әрекеті туралы әйел өзінің әпкесіне кейін жуынып, іш киімін жуып тастағаннан кейін айтқан деп жазды Таңсәрі Facebook парақшасында. Келесі күні жәбірленуші күні бойы учаскелік полиция қызметкерін күткен. Таңсәрінің сөзінше, полиция арызды оқиға болған учаскеде жазу керек деп арыз қабылдаудан бас тартқан. 14 сәуірде әйел Атырау қаласының полиция басқармасына барады. Алайда тергеуші зорлық әрекеті болмағаны туралы арыз жазуды ұсынған. Оның сөзінше, ер адамнан әйелге енді жақындамау туралы қолхат алған. Алайда 15 сәуірде ер адам есікті бұзып, үш баласымен бірге тұратын әйелдің үйіне баса көктеп кіреді. Балаларының өмірі үшін қорққан келіншек оны сыртқа шығуға көндірген. Сол сәтте үлкен әпкесі хабарласып қалады. Телефонда әйелдің үлкен қызы алған. Содан жәбірленушінің әпкесі бірден учаскелік полиция шақырады. 16 сәуірде сот шешімімен ер адам қоғамдық жерде ішімдік ішкені және тіл тигізгені үшін 2 күнге қамауға алынады. 17 сәуірде сағат кешкі 9-да тағы да жәбірленушінің торуылдауға келеді. Оны учаскелік полиция алып кеткен. Ол бір айдан астам уақыт соңынан қалмады. Жәбірленуші жұмысқа, тіпті аулаға шыға алмаған. Әпкелері бізге оны жарақат алуын немесе қайтыс болуын күтіп отыра алмайтынын жазды. 20 сәуірде ол әйнекті сындырып балкон арқылы үйге кірген. Әйелдің басынан ұрған. Немен ұрғаны әлі де белгісіз. Қыздарының айтуынша балтамен ұрған, содан кейін дәретханаға кіріп асылы білген. Атырауда осындай сұмдықтар болып жатыр деп жазды Таңсәрі. Оның сөзінше, әйел қазір өте ауыр халде ауруханада жатыр. Оған ашық бас сүйек ми жарақаты, бас сүйегінің сынуы, мидің соғылуы, қан құйылу диагнозы қойылған. Әйел әлі есін жиған жоқ. Қоғам белсендісі Ішкі істер министрлігінен бұл істі жеке бақылауына алуын сұрайды. Құрметті көрермендер, мына масқара жағдайға қатысты пікірлеріңізді жазып қалдыруларыңызды сұраймын.